атыраулық тәртіп сақшылары екі күнде екі қылмыстық топты ұстады пышақпен қаруланған үш қарақшы қала шетіндегі букмекерлік кеңсенің қызметкерін қорқытып елу мың теңгеден астам ақшаны алып кеткен оқиға орнынан іздерін суытқан қарақшылар маңғыстау облысына бара жатқан жерінде құлсары қаласында қолға түсті қылмыстық топ жетекшісі маңғыстау облысы бейнеу ауданының тұрғыны екен ал екі адамнан тұратын келесі топ шолақ мылтық асынып дүкендерге шабуыл жасаған олардың үш дүкенді тонағаны дәлелденіп отыр қазір оңай олжаға құныққан бесеу уақытша оқшаулау бекемесіне жеткізілді бір айта кетелегі күтіктілердің барлығы 19-21 жиырма боз жас аралығындағы екен бүгінде күтіктілерге қатысты қазақстан республикасы қылмыстық кодексінің 192-ші бабымен қарақшылық бойынша іс көтерілді қазір осы топтардың басқа да қылмысқа қатыстылығы бар ма жоқ па анықталу үстінде